Бас шаһардағы онкологиялық орталықтың сәулелі терапия жасайтын жалғыз құрылғысы 1,5 күн бойы істен шығып қалды. Сызықты үдеткіш деп аталатын аппарат қатерлі ісік дертіне шалдыққан науқастарды емдеуге арналған. Бұл туралы әлеуметтік желінің бірінде емделушінің туысы байбалам салған болатын. Жариялана сала емделушілермен қатар қала тұрғындары да әрқилы пікір қалдырған. Емделушілердің жан айқайына құлақ асқан біздің тілшіміз онкологиялық орталыққа барып мән жайды біліп қайтты. Бас дәрігердің айтуынша аталған құрал қазір іске қосылып ем шаралар жасалып жатыр екен. Оны жөндеуге Алматыдан арнайы маман алдыртқан. Кеше сол түнгі түн ортасына дейін жұмыс жасап, аппарат іске қосты. Бүгінгі күнде таңертең 8-ден бастап сырқаттар емін ары қарай жалғастырып жатыр. Осы 1,5 күннің ішінде алмаған жаңағы ем дозасын біздің физиктер, дәрігерлер қайтадан есептеп, сол жаңа алмай қалған ем толық алады. Елордалық онкология орталығында осындай 3 сызықты үдеткіш аппараты бар, оның екеуі қараша айында істен шығып қалған. Бұл олқылықтың орны жақында толтырылатын болады. Сынған құрылғылардың бөлшектері Америкадан арнайы алынып іске қосылады. Қазір аталған бөлшектер шекарада кедендік бақылаудан өтіп жатыр, дейді бас дәрігер.